Мемлекет басшысы су тасқынына ұшырамаған облыстар мен қалалардың әкімдеріне көшелерді тазарту, көгалдандыру және елді мекендердің аумақтарын абаттандыру науқанын бастауды тапсырды. Сонымен қатар жолдарды ретке келтіру міндеті жүктелді. Қасым-Жомарт Тоқаев бұл жұмыстарға тұрғындар мен еріктілерді тұрақты түрде тарту маңызды екенін атап өтті. Президенттің айтуынша, елді мекендер мен қоғамдық демалыс орындарын күтіп баптау әкімдер қызметін бағалаудың тағы бір өлшемі болады. Қазақылықтың қаймағы бұзылмаған тату тірлік пен береке бірліктің бесігі Сыр өңірінде бүгін таза Қазақстан, таза аймақ экологиялық науқаны бастау алды. Осылай деген облыс әкімі Нұрлыбек Дәлібаев үндеу жариялап, сыр жұртшылығын республикалық таза Қазақстан акциясы аясындағы іс-шараға атсалысуға шақырды. Қадірлі жерлестер, ардақты ағайын, тазалық пен тәртіп кез келген аймақтың табысты дамуының кепілі ғана емес, тұрғындардың мәдениеттілігінің өлшемі. Біздің аймағымыздағы игіліктер адамдар үшін жасалған. Тазалық біз үшін басты құндылық. Ауылына қарап азаматын таны дегендей, әр елді мекеннің тазалығы, сәулетті көркі тұрғындардың жанашырлығына байланысты. Себебі әр көшенің, әр үйдің, әр ауланың тазалығы тұтас қала мен ауылдың айнасы. Ұлы жол алғашқы қадамнан басталады. Осы ретте тазалық айлығы аясында облыс халқы туған жерді түлетуге атсалысады деп сенемін. Сыр алаштың анасы. Барша жерлестерімізді, еңбек ұжымдары мен кәсіпкерлерді, игі бастаманы өз үйі, аулалар, көшелер мен мөлтек аудандарда жүзеге асыруға, қала мен ауылдарда тазалық жұмыстарына ұйытқы, жақсы істерге дәнекер болуға шақырамын. Тазалық біз бен сізден басталады. Туған жерімізді бірге көркейтейік.